Былтыр Богатырь көмір кәсіпорны 41 миллион тонна қатты отын өндірді. Өндіріс ошағы бүгінде көмір қазудың жаңа циклды ағымды технологиясын жүзеге асыруға кірісті. Бірінші кезеңді 2021, ал екіншісін 2023 жылға дейін аяқтау көзделген. Бұл мақсаттарға 80 миллиард теңге жұмсалмақ. Жоба іске асқан жағдайда көмір өндіру көлемі артады. Жалпы Богатырь көмір кәсіпорнының қатты отыны негізінен энергетикалық нысандардың қажеттілігіне бағытталуда. Ал коммуналдық тұрмыстық көмірдің көлемі 1,4 миллион тоннаны құрап отыр. Бұл отандық нарықтың 9%. Серіктестіктің бас директоры көлемді ұлғайту мүмкіндіктері барын жеткізді. Біз коммуналдық тұрмыстық көмірді кез келген тұтынушыға тие аламыз. Сарайызға қарамастан қатты отынды барлықтарына жеткіздік, бүкіл тапсырмаларды орындадық. Еліміздің энергетика министрі бұдан соң шығыс разрезінде де болды. Мұнда биыл қатты отынның 18 миллион тоннасын өндіру жоспарланған. Бұл былтырғы көрсеткіштен 1 миллионға көп. Разрезде нөмір 2-ші циклды ағымды кешен салынбақ. Сондай-ақ қуатқыш қондырғы мен коммуналдық тұрмыстық қажеттілікке де 60 мың тонна жөнелтілді. Кәсіпорын жетекшілігі қажет болған жағдайда көмір өндіру көлемін ұлғайтуға дайын екенін жеткізді. Біз тұрмыстық қажеттілік пен металлургтер үшін фракцияланған көмірді өндіре бастадық. Көмірді байытуға бағытталған жобаны әзірлеудеміз. Кейін байытылған фракцияланған қатты отынды халыққа жөнелтіп отырамыз. Еліміздің энергетика министрі Қанат Бозымбаев аталған разрездерде сондай-ақ май көбі көмір алабында болды. Министр жер қойнауын пайдалану жөніндегі келісімшарттарға сәйкес кеніштерде жаңа технологиялар енгізіліп, экспортқа сапалы өнім шығарылуы қажет деді. Әйтпегенде келісімшарт ұзартылмайтын болады. Жалпы елімізде көмірді өндіру көлемі өткен жылы 107 миллион тоннаны құрады. Қатты отынның 12,5 миллион тоннасы тұрғындардың коммуналдық тұрмыстық керек жарақтарына жөнелтілді. 56 миллионнан астамы электр станцияларына, 29 миллион экспортқа жөнелтілді. Жыл сайын өнімді сыртқа шығарудың географиясы кеңеюде. Мәселен, қатты отын Финляндия мен Польшадан Жапония мен оңтүстік шығыс Азия елдеріне тасымалдануда. Десе де Қанат Бозымбаев ең бірінші кезекте ішкі нарықты ойлауға шақырды. Я просто хочу вас предупредить, я внесу предложение в правительство. Бір нәрсені баса ескертемін, ішкі нарыққа басымдық берілу тиіс, әйтпегенде экспортқа бармайсың. Энергетика министрі кейін басшыларына қатты отынды жылжымалы құраммен шығарудың кезесін құруды тапсырды. Бұл өз кезегінде коммуналдық тұрмыстық сектор тұтынушыларына көмір жеткізуде олқылықтарды болдырмайды. Павлодар облысы мұндай шараларға бұрыннан әзір. Будет спрос, мы готовы обеспечить все направления. Сұраныс болса, біз барлық бағыттарды қамтамасыз етуге дайынбыз. Вагондармен болған турбуленттік жойылды. Қазақстан вагон жасау комбинаты 2350 вагонға тапсырыс алып отыр. Нарық бағаны өзі реттейді. Еліміздің кей өңірлерінде көмірді жеткізу бойынша туындаған мәселелерге тоқталған Қанат Бозымбаев мұның ұятты жағдай екенін айтып сынға алды. Қазақстан көмір өндіруші елдердің ондығына кіретінін алға тартты. Министр бұл ретте көмір өндірушілердің трейдерлермен жасайтын келісімдеріне тоқталды. Бұндай тәсіл әсіресе оңтүстікте жиі орын алатынын және мұндай практикадан арылу қажет деп айтты. Бұдан бөлек мысалдар да жетерлік. Мәселен, Семейде көмір сатудың үш нүктесінің бірақ иесі болуы дұрыс емес. Вы видели настрой угольщиков? Угольщики говорят, даем стране угля. Көміршілердің ойын көріп тұрсыздар. Елімізге көмірдің қажетті мөлшерін беруге дайын. Теміржолшылар тарифті 7%-ға көтереміз. Керекті мөлшерін жеткізіп береміз деп отыр. Келесі міндет бөліп-бөліп жеткізуде ғана болып отыр. Қанат Бозымбаев көмір химиясы саласына назар аударуды тапсырды. Бұдан бөлек қатты отынды байытуға ден қою керек деді министр. Бұл экологиялық тұрғыдан да, энергетикалық жақтан да тиімді екенін айтты. Мы тут внутри должны политику поменять. Біз ішкі саясатты өзгерттік. Бұдан былай ішкі нарықтағы баға белгілеуді тоқтатып, сапаны талап етпейміз. Өзіндік құнын олар өздері жауып отыру керек. Жалақыны да өсірдік. Қаңтар айының қақыған аязында еліміздің бірқатар бұқаралық ақпарат құралдары жұртшылықтың көмірсіз отырғанын жазған болатын. Олар қатты отынды жеткізуде қиындықтар туындағанын алға тартты. Энергетика министрі дәл осы мәселеге қатысты пікірін білдіріп, әлеуметтік желілерде жалған ақпарат жарияланғанын алға тартты. Мәселе туындаса да 2-3 облыста ғана орын алған. Оның өзі сарай азға байланысты шағын және орта разрездер өндіру көлемін төмендеткені үшін болды деп атап өтті министр. Салтанат Нысанбек, Мұрат Әбілмажат, Нияз Мағұл, Ертіс Информ, Екібастұз қаласынан.